Армандар, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қарағанды облысында автобус шығаратын зауыт ашылады. Премьер-министр Асқар Мамин жұмыс сапармен біздің аймаққа келді. Облыста жалпы 169 науқас қатерлі індетпен ауырған. Сондай-ақ аталмыш вируспен ауырғандар енді арнайы капсуламен тасымалданады. Соғыс ардагері Серафима Панамарёма кеңес әскерінің бас қолбасшы Жуков штабының аудармашысы болған. Женіс күні қарсаңында қарияны студенттер барып құттықтады. Қарағанды облысында автобус шығаратын зауыт ашылады. Премьер-министр Асқар Мамин жұмыс сапармен біздің аймаққа келді. Сапар индустриялық-инновациялық дамудың мемлекеттік бағдарламасының орындалуын бақылау аясында болды. Алдымен үкімет басшысы Сарыарқа арнайы экономикалық алаңға барып, стиль манифактуринг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі патрон зауытының бірінші кезегін іске қосты. Жыл соңына дейін екінші кезек автоматты желіні қосу жоспарланып отыр. Жалпы жоба құны 28 миллиард теңгеден асады. Ал зауыттың қуаты жылына 30 миллион дана патрон шығаруға қауқарлы. Сондай-ақ өңірде 164 жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Принципиально завод. Бұл бірегей завод технологиялық канадалық компанияның ең заманауи жабдықтармен жабдықталған. Барлық мамандар Канадада оқудан өтті. Завод ішкі нарықтың қажеттілігін ғана емес, сонымен қатар экспортқа өнім жеткізу мүмкіндігін де қамтамасыз етеді. Ал Саран қаласында Ютинг маркалы автобустар мен арнайы техника шығаратын жаңа зауыт іске қосылмақ. Инвестиция көлемі шамамен 23 миллиард теңгені құрайды. 1100 жаңа жұмыс орны ашылады. Сондай-ақ жылдық жобалық қуаттылығы 1200 автобус және 500 дана арнайы техника. Бұл ішкі нарықты қамтамасыз етіп қана қоймай, сонымен қатар өнімдерді Евразиялық экономикалық одақ елдеріне экспорттауға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек премьер-министр Қазкарбон құю зауытының бірлестігіне барды. Кәсіпорын 900-ден астам болат және шойын өнімдерін шығарады. Зауытын жылдық жобалық қуаты 120 мың тоннаны құрайды. Бүгінде зауытта 1200-ден астам адам жұмыс істейді. Асқар Мамин жаңа ферроқорытпа зауытының және көмір байыту фабрикасының құрылысымен танысты. Инвестицияның жалпы көлемі 36,2 миллиард теңгені құрайды. Жобаларды іске асыру құрылыс кезеңінде 1700-ден астам, ал оны пайдалану кезеңінде 510 жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік бермек. Жаңа өндірістер жыл сайын 57 мың тонна ферроқорытпа, 240 мың тонна агломерат және 1,7 миллион тонна күлі аз байытылған көмір шығаруға жол ашады. Бұл ең алдымен озық технологиялар трансферті, еңбек өнімділігін арттыру, сондай-ақ өңірде жаңа жұмыс орындарын ашу үшін жасалып отыр. Өндірісте 100% отандық шикізат қолданылатын болады. Бұл осы жобаларды іске асыру кезінде өте маңызды артықшылық болып табылады. Сондай-ақ премьер-министрге шаһардағы жаңа орталықтың құрылысы таныстырылды. Ауданы 1200 гектардан асатын аумақтық даму оңтүстік шығыс пен Майқұдық шағын аудандарын байланыстыруға мүмкіндік береді. Алдағы 3-4 жылда ауданы 150 гектар болатын тұрғын үй аймақ салынады. Құрылыс жобасы бірнеше кезеңге бөлінген және 1500 жаңа жұмыс орны ашылады. Асқар Мамин биыл жазда пайдалануға берілетін Global City көтерме тарату орталығына да барып қайтты. Бұл солтүстік-оңтүстік желісі бойынша ауыл шаруашылығы өнімдерінің ағынын қамтамасыз ете отырып, Қазақстан Республикасындағы ұлттық тауар өткізу жүйесіндегі ең ірі нысанға айналады. Биыл Балқаштағы құрылыс жұмыстарының көлемі екі есеге артады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин Қарағанды облысына жұмыс сапары барысында нұрлы жол және нұрлы жер мемлекеттік бағдарламаларын жүзеге асыру барысын тексерді. Үкімет басшысы Қарағанды Балқаш автожолын қайта жаңартудың үш ірі учаскесінде болып, Балқаштағы жаңа тұрғын үй құрылыс жұмыстарымен танысты. Балқашта ағымдағы жылы халықтың әлеуметтік осал топтары санаты бойынша кезекте тұрғандар үшін екі тұрғын үй құрылысы басталды. Сондай қалада тағы 6 тұрғын үй салу жоспарланған. Соңғы жылдары тұрғын үй негізінен нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде бюджет қаражаты есебінен бой көтеруде. Балқаш қаласында тұрғын үй құрылысы бойынша жоспарлар көп. Биылғы жылдың өзінде екі көп қабатты үйді пайдалануға береміз. Халықты баспанамен қамтамасыз ету біздің мақсатымыз.
Сондай-ақ инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым құрылысы жобасы әзірленіп, іске асырылуда. Ол энергия, жылу және сумен жабдықтау. Атап айтқанда, Самалық шамауданындағы мәселелерді шеше отырып, тұрғын үй құрылысын жандандыруға мүмкіндік береді. В соответствии с планом жилищного строительства... Биыл құрылыс жұмыстарының көлемі екі есеге артады. Бұл дегеніміз 11 мың шаршы метр тұрғын үй әр жыл сайын көрсеткіш өсіп отырады. 2025 жылы 145 мың шаршы метрге дейін артып, қолданысқа беріледі. Атап айтқанда 1800 пәтер. Сондай Асқар Мамин әуежайды қайта құру және өңірдің туристік әлеуетін артыру жобасымен танысты. Сонымен қатар үкімет басшысы Балқаш мыс балқыту зауытына барды. Онда өндіріс барысымен және кәсіпорынды одан әрі дамыту жоспарын көріп қайтты. Қарағандыда қаншама жылдан бері жыр болған Майқұдық тас жолының құрылысы басталды. Елді мекеннің Карл Маркс, Магнитогорск сияқты орталық көшесіндегі жүріс бөлігінің күрделі жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Майқұдықтағы Карл Маркс пен Магнитогорск көшелерінің ұзындығы 11 шақырымға жуық. Мұнда асфальт бағдаршам, жарықтандыру, тректері ауыстырылады. Жаңа жиектері орнатылып, жүргіншілер жолы жаңартылады. Барлық жерасты коммуникациялары ауыстырылып, су ағарлар жасалады. Сондай-ақ сала мамандары автобустардың арнайы жолы бөлек болатынын айтады. Жол жөндеу жұмыстарына Қарағанды қаласы бойынша 15 миллиардтан астам қаражат қарастырылған. Ол қаражатқа 10 шақырым жол құрылысы болады, 20 шақырым күрделі жұмыстар өтеді нашар жолдарда. Сонымен қатар 50 шақырым жолда бізде орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар бүгінде ұзындығы 363 шақырым болатын Қарағанды-Балқаш учаскесінің орталық оңтүстік дәлізін қайта құру жұмыстары да жалғасып жатыр. Ол жолды жөндеуді Қазавтожол жүзеге асырады. Жұмысқа барлығы 180 жұмысшы мен 90 техника жұмылдырылған. Қарағанды тұрғындар биыл жаңа жолмен жүреді деп жоспарлануда. Төтенше жағдай режиміне байланысты жұмыс кешеуілдеп қалды. Алайда мердігерлер жаз айларында ол кемшіліктердің орнын толтырамыз деп отыр. Жыл соңына дейін жөндеу жұмыстары толық аяқталуы тиіс. Келесі жылы қоршаулар, жарықтандыру және басқа да нысандар орнатылып, абаттандыру жұмыстары басталады. Қазір 2000-ға жуық жұмысшы Қарағанды-Балқаш тас жолының барлық учаскелерінде жұмысқа кіріскен. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Соңғы екі күнде аймағымызда қауіпті вирусты жұқтырған 8 науқас тіркелді. Өңірде жалпы 169 адамның ауырғаны анықталды. Оның ішінде 79-ы емделіп, үшеуі қайтыс болған. Сонымен қатар облыста коронавирус инфекциясы бар науқастарды тасымалдауға арналған қосымша капсулалар қолданысқа берілді. Облыстық жедел жәрдем стансасына екі көлік капсуласы берілді. Әрқайсының құны 1 миллион 800 мың теңгеге бағаланған. Себебі оның сүзгілерінің бағасы қымбат болып есептеледі. Қораптың өлшемдері әмбебап және әртүрлі деңгейдегі адамдарға арналған. Капсула Қытайда жасалған, оның сүзгілері жеке дайындалады. Олардың өзі 1 миллион теңге тұрады. Әр адамға қолданған соң сүзгілерін ауыстырып тұру қажет. Қазіргі таңда бұл құралдар сұраныста болғандықтан бағасы да қымбат болып тұр. Қазіргі уақытта облыста 5 капсула бар, олардың барлығы аймақ бойынша таратылады. Атап айтқанда Жезқазған, Балқаш және Теміртауға біреуден, және облыс орталығында екеуден. Бұрын мұндай қораптарға қажеттілік туындаған жоқ. Ал енді науқасты ауруханадан ауруханаға тасымалдау кезінде пайдаланылады. Этими капсулами уже пользовались не один раз. Біз бұл капсулаларды қауіпті вирусқа қарсы бір рет емес, бірнеше рет қолданамыз. Алғаш рет жүкті әйелді Қарағандыдан Астанаға алып бардық. Бұған дейін де бізде капсула болған. Оны қатерлі індетке дейін қолданған жоқпыз. Кейіннен министрлік екеуін берді. Енді тағы қосымша алдық. Капсула әрбір қолданғаннан кейін дезинфекциялық құралдармен өңделеді, кептіріліп, сүзгілері ауыстырылады. Мамандардың айтуынша бұл қораптар аймақ үшін жеткілікті. Жаңабек Нар, Данил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жылдан бастап 7 мамыр ресми түрде отан қорғаушылар күні. Дәл осы күні елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұлтты қарулы күштер құру туралы жарлыққа қол қойды. Біз қарағандылықтардан отан қорғаушының образы қандай болу керек деген сұраққа жауап іздеп көрдік.
Қанша адам болса, сонша пікір бар, бірақ бұл жолы барлығының ойы бір жерден шықты. Тұрғындар бейбіт күнде өмір сүріп жатқанымыз үшін ардагерлерімізге мың алғыстарын жеткізді. Кейбірі тіпті бойларында қандай қасиет болу керектігі мен де бөлісті. Отан қорғаушы ер азамат болу керек, мұны халыққа жұмыс жасау керек ер адамдар. Еңбек ету керек. Осы өмір сүріп жатқанымыз осы тыныштық заманда осы ардагеріміздің арқасында амандықпен өмір сүріп жатырмыз. Өсіп келе жатқан осы үлкен балаларымыз, ұлдарымыз өздерің сияқты. Солар аман болсын, солар сол бұрынғы көрген жолдарын жасасын. Сол ата бабаларының отан қорғады, мені қаншама жыл 75 жыл. Солардың өсиеттерін дұрыс қабылдасын. Айта кетейік, биыл қазақстандықтар 7 мен 10 мамыр аралығында демалады. 7 мамыр бейсенбіде отан қорғаушылар күні аталып өтеді. Ал 9 мамыр женіс күні сенбіге келіп тұр. 9 мамыр сенбіге түскендіктен 11 мамыр дүйсенбі күні жұмыс болмауы тиіс. Алайда үкімет мереке күндерін бекіту кезінде демалысты дүйсенбі 11 мамырдан 8 мамыр күніне ауыстырды. Жалпы мамыр айында демалыс және мереке күндерін қоса есептегенде тұрғындар барлығы 13 күн демалатын болады. Женіс күні қарсанында соғыс ардагері Серафима Пономарёваны өзі қызмет атқарған университетінің студенттері құттықтады. Батыр ана қонақтарға қызықты естеліктерін баяндап берді. Серафима Григорьевна 18 жаста майданға Мәскеу халықаралық қатынастар институтының 2-ші курсынан бастап қабылданды. Үш тілді жетік меңгерген және 8 жыл Жуковтың бас кеңсесінде аудармашы болып жұмыс істеген. Серафима Пономарёва 1-ші Белоруссия майданында ұрыстарға қатысады. 1945 жылы Берлинде Рейхстагты және 8 өлім лагерін өз көзімен көреді. Ардагер бұл күнге көптеген қиындықтарды көріп жеттім дейді. Мне не дали доучиться. Маған оқуға мүмкіндік болған жоқ, тілді білесін деп, ілеспе синхронды аударма қызметіне бірден алды. 1949 жылы сәуірдің 29 күні болатын, толық жатымда жоқ еді. 17-18-дегі жас қыз болатынмын. Биыл мемлекет басшысы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне миллион теңге төлеу тапсырды. Серафима Григорьевна материалдық байлық ешқашан оның мақсаты болмаған мойындайды және бұған дейін үлкен соманы бұрын-соңды көрген емес. Фашизммен тек бейбітшілікті орнату үшін күрескенін айтады. Біз немістерге қарсы соғысқан жоқпыз, біз фашизмге қарсы соғыстық. Немістер балаларды тірідей пешке лақтыратын. Польшада солай 10 мың баланы отқа тастады. Біз сол қанды қырғынды тоқтатуға тырыстық. Серафима Пономарёва жастармен қарым-қатынасты жақсы көреді. Ол студенттермен және мектеп оқушыларымен кездесулерге жиі қатысады. Онда майдан және соғыстан кейінгі оқиғаларды баяндайды. Ардагерді Қарағанды техникалық университетінің командасы қатты құрметтейді. Очень благодарна. Я поздравляю вас тоже с праздником. От всей души вам здоровья. Я очень люблю вас. Рвала всей душой к вам попасть, но так получилось. Ұстаздар мен студенттер ардагерлерге айтулы мерекелерде назар аударып отырады. Бүгін олар құрғол келмей, Серафима Григорьевнаның тоңазытқышы бұзылғанын біліп, жаңасын сыйлады. Серафима Григорьевна ол біздің мұндаған әріптестеріміздің бірі. Біздің ұжымда жалпы студенттердің қосқанда 14 мың адам бар. Соның ішінде біз бұл кісіні ең қадірлі ұстаз, ардақты әріптесіміз деп есептейміз. 9 мамырда студенттер концерттер ұйымдастырады. Олардың басты қонақтары ардагерлер. Биыл олар қандай болмасын, дәстүрді сақтау тек онлайн режимде шешті. Олар бейнеролик арқылы әндер орындап, батырға мықты денсаулық және ұзақ ғұмыр тіледі. Жаңабек Нар, Данил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.